2, 3. Йоу, барлықтарыңа сәлем. Ассалаумағалейкум, достар, сендермен Стронг. Және де қасымда кім? Және де мен сөз етіп қалай? Иә. Мына жерде тағы ағаш өсті, прикинь, е, Вау. айттым ғой өзі, иә. Достар, дәл видеоның үстінде ағаш өскен ғой, прикинь. Достар, лайк басыңдар, бірінші айтамын. Лайк басып, каналға жазылып және комментарийлеріңізді ұмытпаңыздар, достар. Бүгінгі бөлімде біз бір блоктың үшінші сериясын, үшінші бөлімін жалғастырамыз. Шайзи екеуміз сол баяғы, иә? Шайзи. Достар, Шайзи дейтін, Иә. вау, керемет заттар жасап жатыр. Қараңыздар, ағаштар егіп жатыр мына жерге, өте керемет. Иә, достар, алдыңғы бөлімде, достар, біз екінші бөлімге жеттік. Қазір, иә, қазір ең бізге ең маңыздысы ағаш. Бұл ағаштан кейін біз ферма саламыз, е, көресіздер, үй саламыз келесі ферма. бөлімде, короче, көресіздер. Керемет Қызық. болайын деп тұр, қызық болайын деп тұр. Сондықтан, достар, жіберіп алмай, каналға подписаться ет. Егер жаңадан келіп отырсаң, яғни Шейзидің арнасына жазылып және де менің де арнама жазылып кетіңіздер. Өте қызықты, кәдімгі күлкілі, керемет, мен қызықты айттар видеолар. болса. Иә, достар, Шейзи менің анамды ұмытып кетеді, мен оның арнасын ұмытпаймын. Сондықтан солай, короче, лайк басыңдар. Ой, кет, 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 кет! Мә, мынаны қарасай, істеп Жарды ма? кеткен ешек. Достар, алдыңғы Қолға бөлімде ферма де салып қояйықшы мына жаққа. Достар, ойлаңдаршы, алдыңғы Қойды бөлім сақтап қалу керек, тоқташы. Сол ғой, мә, қой тіріп қалыпты, прикинь. Так, бір жерге байлап қою или қоршап қою керек бір жерге оны. Иә. Так, достар, Қашан ала беремін. Ештеңе етпес, ештеңе етпес. Так, заттарымыз әйтеуір құлаған жоқ. Етеді, етеді. Заттарымыз құлаған жоқ. Ой, ай, алдыңғы Бізге бөлімде де, достар, алдыңғы бөлімде де, ойлаңдаршы, алдыңғы бөлімдерде де бізде не істеді? Алдыңғы бөлімде де крипер түсті, ешектер. Ай, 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 ай. Так, мына жерде біздің, так, мына верстактарды кішкене мына шеттерге қойып қоймасақ, а то қазір мынадай екен, бір келеді де жарып кетеді, келеді де жарып кетеді ешек. Так, ей, қой, бар, кет, бар, Шайзиға бар, бар. Хоп, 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 давайте, кеттік. Мен Шайзи. Ау. Ей, че там, іске кіріп кеттісің ғой. Так, кеттік, ары қарай қаза берейік. Бірдеңе істеп жатырмын. Че там, мыналарды көмектесейін ба? Мыналардан бір не түсіп қалатын шығар. Бүгін ағаштардың, достар, ағаштардың орнын да үлкейте берейік. И плюс тағы да жаңағыдай қойдың несін, кішкене қорасын, жалпы жалпысын несін жасап қояйық, керек болып қалар бізге. Так, ох ты, бізге жер түсіп жатыр. Так, жерді үлкейтеміз, достар. Келесі бөлімде, енді осы бөлімде болуы мүмкін или келесі бөлімде де болуы мүмкін, өйткені жаңағыдай үй салуымыз мүмкін. Керемет қылып осы жолы бір необычный үй салайықшы, Шейзи. Давай, давай. Сөйтіп көрейік. Так, оп, бізге блоктар түсіп жатыр. Так, каждый видеода Мен не ше. істейін деп жатырмын? Давай, не істейін деп жатсың сен? Иә, иә. Айтып отыр. Мен, короче, А, ферманы дұрыс, сала салайын деп дұрыс, жатырмын. дұрыс. Қой. Так, дұрыс, дұрыс. Так, қойды кіргізейін деп асықпай, ой, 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 абайла. Мына ми теріп жатыр ғой, жынды ма? Ей! Істеші мынаны. Күт. Ми теріп жатыр ғой мынау. Күт, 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 күт! Е, Күт, күт, күт! ауыр ғой мынау, е. Ойдан ғой, мә, екеуміз жалпы көтере алмаймыз, мә саған. Айтамын. Қалаң балдары десең. Так, давай, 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 мен, давай, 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 сала бер, сала бер. Давай, шығып кет, шығып кет, Давай. шығып кет, шығып кет. Всё. Ей, көке үшін. А, айтпақшылай, мына жерге емес, бір басқа жерге қоймадың ба? Тағы жарылып кетіп жүрер. А, айтпайсың ба? Одан мына жерге салайын, как тұр. Так, жаңағы жері қайсысы еді? Мә, Шейзи. Ау. Жаңағы жер қайсысы? Қайсы? Так, оп, таппай қалдым жаңағы жерді. Қазатын Не жер жер қаяқта? ол? А, мынау ма? А, А, ол жоқ. сол шығар. Мә. Күтіп тұршы, мен қазылайыншы, атып кетейінші мынаны, сосын қаза бер. Ой, күтіп сай, жынды ма? Итеріп өліп жатыр ма? Так, таппай Иә, қалдық че то. Жүр. Қаяқта анау? Мынау ма? Көмектесей, не істеп жатсың, келсейші. Ой, ой, екі рет қойылып кететін болыпты мынау. Че то, че то, че то, че то, түсінбедім мен. Так, ма, ма, сенің заборыңды әкеліп берейін қазір, заборыңды сындырып. Достар, комментарий жазып отырыңыздар. Егер сіздерге ұнап отырса видео, комментарий жазып, қызықты комментарийлер жазсаңыздар, біз, достар, видеоға шығарамыз, яғни табличка арқылы. Давайте, достар, алдыңғы бөлімде Иә. бізге кім жазған екен, көрейік. Так, табличка жазшы. А, менде бар табличка, екі табличка бар. Так, екі подписчигімді жазамын. Так, оп, так, оп. Міне. Так, алдыңғы бөлімде маған кім жазған екен? Қазір тексерейік. Тексерейік, тексерейік. Так, ютубқа кіреміз. Ютубқа кіреміз. Маған каждый видеома кім жазып жүрген? Каждый видеома кім жазып жүрген? Мен жазып жүрмін де. Шай деп. Так, Каракатики деген жазып көрейік бірінші. Ойбой, ол дейтін каждый видеоға жазады ол. Так. Сол. Кара, кара, ой. Қарақаты десең айтамын. Үй. Ой. Так, мен не қате, мә, мен дейтін так. Бүйтемін ау деймін. Че-то кар... А, бәсе. Кара... Ка... Мен түннің ішінде отырық, достар. Түннің ішінде видео түсіріп отқаннан кейін ренжімеңіздер. Өйткені Каракатики, міне. И екіншісін, міне. Екіншісін қояйын. Екіншісі кім болды екен? Так, көрейік. Екіншісі бізде, екіншісі бізде. Бізде, бізде, бізде. Так. Так, екіншісі бізде, екіншісі бізде. Қазір қарап жіберейін. Чё-то шатасып жатырмын мен. Каракатики дейсің, ә? Ойбай. Так. Мирас Ержанулы деген сол. Мирас Ержан, мә, не деген қиын. Так. Так, бүйтейік. Ми. Так, Мирас Ер. Так, Ержан. У. Мына жерге екі версия істеп қойыппыз ғой, брат, біз дейтін. А? Екі версия істеп қойыппыз мына жақта. Қойш. А, улы екен, улы. Так, и салып жібереміз мына жерге. Так. Ой, ешек. Бірақ қаяқта бір болып кетті. Бір нәрсені 2 сағат істедім ау. А, всё. Достар, міне осылай, дәл осылай сіздерді де жазып отырамыз. Шайзидің осындай керемет несіне рахмет, в общем. Деп күннің каждый видеода айтсаң, ә? А, татыр, бұл емес, қайсысы еді? Білмей тұрмын ғой сол. Бірақ бұл жігіттер емес қой, белгілі болып тұр ғой. Так. А, міне мынау екен. А, бәсе, адам шошшы. Кете. Қой деп қой, бір жерге апарып та, ұрма, ұрма, ұрма. Давай, давай, давай. Итеріп жібереді. Итеріп жібереді, охо. Жүгірсің айтсайшы, ешектер жай-жай жүріп қашып кете ма? Өлгісі келмейді. Өлгісі келмейді. Так. А, я осы жерге апарып қойсың ғой, да? Так, печка қақты біздің печкалар? Печка бар ма еді? А, татыр, печкасын не жасайын дедім мен, так. Қаша тұршы, дай тұр. Аха, қазір күте тұр. Қаша тұршы деп. Итеріп алып қойшы мынаны, ананы алып қойшы, ана итеріп алып қойшы, мына қойды шығармай тұрамын мен. А, мынаны ма? Саған айттым. Иә. Өзім құлап кетпей, мына қорқынышты чё-то. Так, оп, оп, оп. Давай, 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 давай. Ұрып жіберсек болды. Не істейсің, қинап өзі. Болды. Всё. Болды. Қайсы еді, брат? Тағы жоғалтып алдық қой біз дейтін, білесің бе? А. Или мынау ма еді? Анау ғой. Иә. Иә, осы ғой. Бәсе. Так, оп, кеттік. Ары қарай, достар, жалғастыра беретін боламыз, иә. Енді, достар, жаңа уровеньге қашан өтеді екенбіз? Чё там? Ох ты! Маған берші кожаны, берші, маған, бер, бер, бер. А, кожа ма? Ма. Ана, ал. Ананы да берсе, анау еловый бірдеңе дегенді. А, мама. Ма. Бәрін ал. Иә, иә. Так. Хоп, мыналарды істей беретін боламыз. Сөйлеме. Так. А. Кетші. Кет. Ишак. Е, мына тары тарды ма? Мал деген өте беретін. Саған осылай болды ма негізі? Ишак, маған жабыс. Мә, достар, чё-то. Көп шыққан жоқ қой. Бір серияда көрдің ғой. Түсірдік қой екеуміз. Қойш. Дождь вообще түскен жоқ қой менде, иә. Ух ты. Чё-то таңғалып отырмын мен дейтін, достар. Бізге неше ошық мәрт, неше мәрте түсті бізге дейтін. Соны айтамын ғой, е, мә, крипер. Соны айтамын. Крипер, Прям каждый крипер. видеода қызық, негізі қызық нәрселер болады екен негізі. Просто мына жерде кішкене белгі қойып қояйықшы, е? Не істеп қойсақ болады? Так. Иә, иә. А, бүйтейікші. Міне. Так, мынандай бір Қойып қояйық міне. Тоқташы, бүйтейікші. Короче, дейтін ше, мына жақты алып тастайықшы, мына, өйткені крипер түскен кезде мына тез жересін саласың. А, давай, давай, сөйтейік. В общем, бүйтейік та. Мхм. Жерлерді байқашы, мына жерлерді байқашы, кеш, байқашы. Иә, иә. Байқау керек. Түсіп кетті. Абайла. Ей, асынды алмаса не бар менің астымда? Малсың ба? Ой, так. Обязательно мен астымды қазиды ғой. Ой, Так, достар, лайк басып отырыңыздар, каналға жазылмасаңыздар, жазылып отырыңыздар. Так, оп. Айтпақшы, қазір бізге не түсіп жатса ше? Қой, анау мынау түсіп жатса. Тез жүрмейсің ғой енді сен оны. Ол итін кетіп, өзі кетіп қалмай ма екен? Е, нормально. Так. Достар, енді бүгінгі бөлімде нормальный сияқты ғой, иә? Өте керемет нәрселер жасадық. Қараңыздар, о, қора істедік. Туф, ой. Ешқол криперлердің андайсы болды, еще Е, удар, вообще. Удар деп. 3 рет, 2 рет, 3 мәрте түсті бізге, достар, Иә. криперлер. Енді осы бүгінгі осы деп ойлаймын. Сіздерге ұнаса лайк басыңыздар, каналға жазыңыздар және комментарийлеріңізді ұмытпаңыздар, достар. Сіздермен болған мен Стронг және де менің қасымда Шейзи. Соңыздар. Иә, достар, келесі бөлімін күткен кезде осы видеоға 500 лайк, достар. Ал давайте, достар.